Достар, теріс драйв форматын жандандырып, ескі кроссовер айдарын қосам, видеода көкпет эксперттің рөлін ойнайым. Артық кетсем, алдын ала кешірім сұрайым, көңілге қатталмаңыздар. Бұл әшейін образ. Қалайсыңдар, ескі Mercedes пен BMW-нің фанаттары? Бұл теріс драйвына қолға түскен көлік жіліктейміз. Бүгінгі шолуда жанжал тудыратын даулы көлік Infiniti FX35. Бастаймыз. Соска, Соска, Соска кайда, Соска мында. Баяғыда кроссоверді отбасылы адамдар, бизнесі бар, қаланың сыртына көп шығатын кісілер таңдайтын, ал қазір екінің бірінде бар. Өзін сыйлайтын тоқал седанға отырмайды қазір, шалына SUV алғызады. Infiniti FX35-тің радиаторын жыл сайын тазылау керек. Температура датчигі Жұмабектің бажасы сияқты тупой. Капоттың астынан будақта бұшыққанда ғана система белгі береді. Братан, қарайсаш, бірденгесі дұрыс емес қой дем деп. Жалпы борт компьютері топас. Ақпаратты кешіктіріп беруін былай қоя тұр, кейде қате информация береді оған. Қозғал күш көлемі 3,5 литр. Мотор қарқынды. Соншалықты қарқынды FX жүрмей-ақ, бір орында тұрып бензин жей береді. Шелектеп шет құйып үлгермейсің. 100-ге 25 литрге дейін тұтынуы мүмкін. Паспорт бойынша 14 негізі. Лямда ғой, лямда. Ауыздырсаңыз біраз мәселе шешіледі. Май жейтін машина деп айтып жатады көбісі, сенбеңіздер. Күтіп айдалған экземпляр тапсаңыз ондай жоқ. Ал егер сіз Шымкентте тұрсаңыз, май ауыстыру жұмысын мобил бір центрге сеніп тапсырыңыз. Профессионалдар дұрыс сұйықтық таңдап береді, 15%-дық жеңілдік жасайды. Қалаған сусыннан тегін дәм татасыз. Мына мобил бір центрдің инстаграмы, телефонды жазып қоям. Звондаңыздар. FX-тердің барлығы Жапонияда жасалған. Точиги префектурасында. Бізге Америкадан келді. Сонда финиктер жарты әлемді айналып шыққан ғой. Ал сен жүрсің, бір рет шетелге шыға алмай. Паспортың бар, ішінде бірде бір виза жоқ. Түріне қарап сынасың, не деген силуэт, дисклер қандай деп. Дизайнердің есімі Мамору Аоки. У Жапон SUV-лер купе тәріздес болатынын сол кезде білген ғой. Алыстан қарағанда жұп-жұмыр жұмыртқа сияқты көрінеді машина, бірақ қазір бұл сасыған шірік жұмыртқа. Реагенттердің кесірінен 20 дюймдық дисклерінің бояуы кетеді. Сырттай бұл негізгі минустардың бірі. Хром детальдары кеткен, шамдар сарғайған, бояуынан түк қалмады. 2000 жылдар жасалған машина екені сезілетті. Материалдар, орындалуы, ескі батырмалар, апаңның телевизор сияқты. А че, сенсорлы емес пе не? Салонда 2000 жылдар несі аңқып тұр. Ал мына күлкілі батырмалар 90 жылдардың сарқыншағы. Я расмен, өйткені модель 99 жылы әзірленіп, 2000 жылы дайын боп, 2001 жылы Америкада презентацияланған. Салондағы басты минус мына торпеданың күннің әсерінен еріп кетуі. Есі еріккеннен бұлғармен қаптады дейсің бе? Баяғыда бұның бұтшыты шыққан. Материалдың сапасы сондай болып тұр ғой. Мынау да көркемдік үшін емес. Күннің астында қақталып кеткен ғой. Ойнап тұр бәрі. Японцы делают вещи дейді ғой. Қайдағы? Ана BMW Mercedes-ті қараш, 2000 жылдар жасалған. Салоны дыңдай. Багаж қақпағының электромеханикалы батырмасы бар. Жүк салғыш көлемі 400 литрден асады. Жарайды, ол маңызды емес. Сіздерге айтайын дегенім, 2000 жылғы машинаның даутчигі бар. Соған таң қалдым. Қараңыздар. Епа! Әу бастан бұл америкалықтарға арналған көлік, ішінде орын жетеді. Рөлі таза Nissan. Алдыңғы торпедасы да толқын тәріздес, бірақ ортадағы консольді басқа көліктен алып қоя салған сияқты ғой, SpongeBob сияқты төрт бұрыш. 318 ньютон-метр және 280 аттың күшінен дымда қалған жоқ. Кейбіреулер бұл машина қарқынды шығар деп ойлайды да. Жоқ, жігіттер. Жаңа машиналар шарықтап кетті қазір. Кезінде сонау 2002 жылы Финиктің VQ35 моторы 3,5 мың айналымда 318 ньютон-метр момент беретін. Қазір содан 250 қалса жаман емес. Білесіздер ме, FX артқы жетекті Nissan Skyline-ның базасында жасалған. Мотор да Nissan-дікі, бірақ жүрісі Sky-дан садаға кетсін. Жолда тұрақты емес, көтін лақтырады, шоқалақтан қорқады. Не дейді, не дейді?
дейді. Енді білмейм. Не фонтан, но брызги есть дейді ба? Сондай. Маған ұнамайтыны бұның аспасы қатаң, шіли қатаң. Біз Алматыда түзу жолмен келе жатырмыз. Ал кедір бұдырға шықсаң, даңғыр-даңғыр етіп, шаршатады. Алыс жолда онша емес. Былтыр досыммен Балқашқа барып қайттық осы көлікпен. Шаршатып жіберді. Артқы жақта отыру мүмкін емес. Колеса кезетті бірінші буыны қанша тұрады екен деп қарап көрдім. Бағалары әр түрлі 2,5 лямнан басталып 7 миллионға дейін жетеді. Білмеймін, 2021 жылы FX35 алсам ғой деп модельдің фанатыған армандайтын шығар. Аса қымбат емес, түрі әдемі кроссовер іздесеңіз, орташа вариант. Ооо, Лухари. 2000 жылдар шапыраштыларда ғана болған бұндай. Ай бұй, 6 дисклік CD changer. Олдтар болса, көз жасымызды бір сығып алайық. Кассетникте бар кім мына жерде? Қараңыздар. Терезен аштым. Біріншіден, жабылуы өте баяу. Ұйықтап алса болады біраз. Және істемей қалады. Қара, соңына дейін жабайын десем, жабылмайды ғой. Есі маған алдын ала айтып қойды, қалай жабу керек екен. Бүйтіп жібересің де, бас қаласың дейді соңында, сол кезде бір орында қалады. FX35-тің бензин жейтіні, қатаңдығы, ликвидсіздігі түкті емес. Ең қиыны бұл жерде бірде бір USB порт жоқ қой. Жігіттер, білесіздер ғой, мен қазақи бизнесті қолдаймын. Семейден ағамыз хабарласып, Олжас, көмектес, шағын кәсіпорын ашып, өндіріспен айналыса бастадым дейді. Науша кезет компаниясы мынандай әдемі аксессуар жасайды. Бұл өзі таспих сияқты, 33 тасы бар. Тақтайшаның екі жағындағы суретті өзіңіз таңдай аласыз. Мына жерде менің эмблемам тұр, логотипім. Артында Chevrolet белгісі. Ортасы киіз. Бұған тамызылатын эфир майының антибактериалды, антисептикалық қасиеті бар. Иісі де жағымды. Мұсылмандарға ұнайды деп ойлаймын. Жігіттер, аксессуардың бағасы түкке де тұрғысыз. Тапсырыс беріп, науша кезетті қолда жіберейік. Артта екі жағынан шығып тұратын мұржалары Porsche 911 турбоны еске салады. Тежеуіш дискілері, ступицалар, FX-тің әшейін кете беретін бөлшектер ғой. 150 мыңнан кейін оригиналдың орнына дубликат қойылады. Өйткені машина ауыр, тежеуішке ауыртпашылық түседі. 2004 жылғы FX Toyota сатып алсаң, 99% сенімен айтамын. Тежеуіш дискісі сенде ауыстырылған. Артқы қатарда ыңғайлы. 120 келі болсаң да өзіңді комфортты сезінесің. Бірақ жүріс кезінде секеңдейтіні жаман. Ескі көліктердің былғары салоны уақыт өте келе жарылады, сарғаяды, ескіреді, тозады. Бір қызығы 35-нің рөл бағанасы саймандар панелімен бірге қозғалады. Мұндайды көп болды көрмегелі. Мотор қарқынды сияқты, бірақ жатконың 5 сатылы трансмиссиясы оған көмек бере алмайды. 6-шы, 7-шы және 8-шы адымы сұранып тұр ғой. Жатко деген жалпы қалай аударылатынын білесіздер ме? Japan Automatic Transmission Company. 2000 жылдардың басында шыққан Infiniti-лердің форм факторы ретро-футуризм деп аталады. Сол кезде сәнге айналған. Қазір модадан шықты. Бұл машинаға қызығатын адамдар саны көп емес. Бәлкім бала кезінде Infiniti-ді армандап, немесе ақша жетпей енді көтеріліп, осы машинаны алам, бәрібір арманымды орындайым дейтіндер алатын шығар. Алайда 20-30 жылдық премиум көлікті алу көтіне проблема іздегенмен бірдей ғой. Ал енді тоқетері, радиатор қақпағын жиі тексеріп, майын уақытылы ауыстырсаң, FX әлі де біраз жүреді. Егер күтіп жан жылуын бермесең, тат басқан шелекке айналады. Тез ақ. Мынау менің инста парақшам, жазыл, чаттарда тарат. Келесі де көріскенше, пікір жазып қой, келесі жол қандай машинаны сүрейін. Амандықта көрсек.